саламатсыздар ма, студенттер? Аты жөнім Дүйсенбаева Мөлдір Серікбердікімна, энергетикалық жүйелер кафедрасының оқытушысы, физика ғылымдарының магистрі. Номер 7-ші зертханалық жұмыстың тақырыбы RLC элементтерін параллель қосу. Жұмыстың мақсаты RLC элементтері параллель қосылған тізбекке талдау жасау, ток резонансын зерттеу, векторлық диаграмма құруды үйрену. Жалпы зертханалық жұмыстарға қажетті теориялық мәліметтерді сіздер универге жүктелген файлдан, яғни сіздерге берілген тапсырманың ішінен оқып алуларыңызға болады. Яғни қысқаша айтып өтетін болсақ, мына жерде үш жүктеме, яғни бірінші жүктеме активті индуктивті, яғни мынау дегеніміз ол активті индуктивті, екінші активті сиымдылықты, үшінші тек активті болсын делік. Яғни мұндағы Z1 дегеніміз, Z1, Z2, Z3 дегеніміз, ол әрбір тармақтың жалпы кедергісін айтамыз. Яғни Z1 деген бірінші тармақтың, екінші тармақтың және Z3 үшінші тармақтың кедергілері. Яғни ол дегеніміз мына жерде R1 қосылған G омега L, ол дегеніміз R1 қосылған катушканың кедергісі G омега L. Z2 R2 минус G 1 бөлінген омегасы. Яғни R2 минус G 1 бөлінген омегасы. Ол жерде таңбасы арасында минус болады. Себебі конденсатордың кернеуі 90 градусқа қалып отырады. Z3, яғни үшінші тармақтың кернеуі, бұл жерде тек бір ғана резистор болғандықтан резистордың кедергісіне тең. Яғни бұл жерде векторлық векторлық диаграмма құру, яғни қарастыратын болсақ, бірінші тармақта бізде бірінші R1 дегеніміз ол R1 және де L2 элементтер жатыр ол тармақта, сондықтан параллель жалған кезде бірінші біз кернеудің векторын салып аламыз және резистордың тоқтың бағыты кернеумен сәйкес келеді, сондықтан мынау жерде мынау A1-ден N-ға дейін ол R1 жүктеменің бойынан жүретін тоқтың векторлық диаграммасы, ал одан төмен қарай N мен M-нің аралығында ол мынау, яғни L катушканың бойын жүретін тоқтың векторлық диаграммасы. Яғни екеуін үшін қосатын болсақ, мынау дегеніміз I1 тоқ. Яғни келесі бізде R2 және S. Яғни оны мына жерден бастаймыз. R2, яғни бағыты бойынша кернеумен сәйкес келеді және 90 градус тоқ кернеуден осы отыратын болғандықтан жоғары қарай, яғни KF. Ол конденсатордың бойымен жүретін тоқтың векторлық диаграммасы. Екеуін қосамыз, яғни I2 екінші тармақтың жалпы тоғын көрсетеміз. Ол дегеніміз мына екінші тармақтың бойымен жүретін тоқ. Енді үшінші, ол жерде тек резистор ғана бағыты бойынша кернеумен сәйкес келеді. Сондықтан жалпы тоқ бізде, мына жердегі жалпы тоқ бірінші, екінші, үшінші тармақтардың тоқтардың қосындысына тең, яғни I1, I2 және I3 үшеуінің қосындысы сәйкесінше A1-ден B1 аралығында. Жалпы векторлық диаграмманы салуды сіздер дәріс сабағынан үйренесіздер.
Бұл сіздерге қосымша қайталауға теориялық мәлімет. Яғни ток резонансы. Ток резонансы, яғни BL тең BS, немесе BR тең BE-ға шарт орындалғанда ток резонансы болады. Яғни ол дегеніміз, мына жерде, егерде бізге берілген жүктемен параллель жалғану мына түрде болатын болса, 7-4 суреттегідей, яғни бұл жерде бірінші тармақтың және екінші тармақтың бойынан жүретін ток бір-біріне ток мәні бір-біріне тең болатын болса, онда біз оны ток резонансы деп атаймыз. Және де бізге қажетті есептеулерді мына 7-2 формула арқылы есептеп шығарамыз. Резонансқа жету үшін мына шарттар орындалуы тиіс. Сіздер осыларды ескере отырып, өздеріңізге берілген сұлба, яғни мына сұлбаны құрасыздар. Және номинал әр элементтің, әр жүктеменің номиналды мәндерін берілген шекте әр студент өзі әртүрлі жеке-жеке алады. Және сол номиналды мәндер арқылы қажетті есептеулерді жүргізесіздер, және ток резонансына жету. Сіздердің мақсатыңыз ток резонансына жету. Жалпы жұмыстың мазмұны келесі параметрлерді өзгерте отырып ток резонансына жету. Яғни бұл параметрлер бұрыштық жиілік, конденсатордың сиымдылығы, катушканың индуктивтілігін және резистор кедергісін. Алынған мәліметтер бойынша токтың резонанстық қисығының тәуелділіктерін жазу, ток пен кернеудің векторлық диаграммаларын құру, яғни резонансқа дейін, резонанс кезінде және резонанстан кейінгі векторлық диаграммаларды саласыздар, жасалған тәжірибе бойынша қорытынды жасайсыздар. Яғни сіздерге қажетті мынау схеманы сіздер Electronics Workbench бағдарламасында өздер виртуалды түрде жинауларыңыз керек, және де әрбір элемент. Әрбір жүктеменің өздер номинал мәндерін бересіздер. Мына жерде көрсетілген, яғни резонансқа жету, резонанс құбылысы байқалады, егер де бізде бірінші, екінші, үшінші, яғни біз 3 амперметр қолданамыз. Екінші және үшінші амперметрдің көрсетуі бір-біріне тең болған жағдайда резонанс құбылысы байқалады. Алынған нәтиже, яғни мына Electronics Workbench бағдарламасында виртуалды түрде көрсетілген сұлбаның жиналуы. Алынған нәтижелерді сіздер ретте 1, 2, 3, 4-ші кестелерге толтырасыздар. Яғни бірінші кестеде конденсатор параметрін өзгерткендегі өлшеу нәтижесі. Яғни ол дегеніміз, мына жерде айнымалы тоқ көзінің кернеуін, жиілігін, бізге берілген екі резистордың кедергісін және мынау конденсатордың индуктивтілігін тұрақты деп аламыз. Олардың бәріне бір мән береміз, өзгертпейміз. Тек мынау конденсатордың мәнін өзгерте отырып, біз резонансқа жетуіміз керек. Екінші тәжірибеде, керісінше, барлық элементтердің мәні тұрақты түрде болады, тек біз мына жерде жиілікті өзгерте отырамыз. Яғни оның алынған мәндерді біз 7-2 кестеге толтырамыз. Солай мына резонансқа дейін және резонанс кезінде резонанстан кейінгі мәндерді толтырып, сәйкесінше оның кернеуін, тоғын, конденсатордың жалпы тоқты, конденсатордың және катушканың тоғын және жалпы қуатты есептейсіздер. Бақылау сұрақтарынан жауап жазасыздар. Сонымен 7-ші зертханалық жұмыста аяқтайсыздар. Мен сіздерге қазір конденсатормен бір тәжірибе көрсетем. Ол үшін мен ең алдымен бірінші есептеулер жүргізіп алдым. Ол есептеулерді қалай жүргізу керек екен, теориялық мәліметтерді қарап отырып, қарап оқып шығуларыңызға болады. Яғни міне, алдын ала Electronics Workbench бағдарламасында жиналған
мынау Electronics Workbench бағдарламасында жиналған сұлба. Яғни мен бұл жерде екі резистордың кедергісін 50 Ом деп алдым, және айнымалы тоқ көзінің мәндерін 120 Вольт 50 Герц деп белгіледім, және катушканың индуктивтілігін 5 миллигенри. Және мен есеп конденсатордың мәнін өзгерту отырып, мне мынандай екі амперметрдің көрсеткіші бірде, яғни бұл жерде мына кішкене ауытқу ол 1000-нан 1 ампер, яғни ол ештеңе етпейді, кішкене ауытқулар ештеңе етпейді. Яғни бұл жерде конденсатордың мәні 7 миллифарад болған кезде бізде резонансы байқалды, яғни оны мына жерге жазамыз. Резонанс кезіне 7 және мына жерге 7, мына жаққа резонансқа дейін 6.8 болсын, яғни 6.5 болсын, резонанстан кейін 7.5 7.8 деп алайық. Яғни осындай мәндерді берген кезде мына жерге мысалға 6.8 Сәлеметсіздерме, құрметті студенттер, сіздердің мына жерге 7, мына жаққа резонансқа дейін 6.8 болсын, яғни 6.5 болсын, резонанстан кейін 7.5 7.8 деп алайық. Яғни осындай мәндерді берген кезде мына жерге мысалға 7 6.8